Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай өте әдемі әрі сәнді дайын орамалдың тігілу жолын көрсетемін. Менімен бірге болыңыздар. Видеоны қарамас бұрын менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Бұл орамалды екі түрлі үлгіде тағуға болады. Бірінші үлгісі осылай хиджабтағы қыздарымызда тағуға болады. Екінші үлгісі артқы жаққа қарай байлап тағуға да болады. Бұл орамалды кез келген матадан тігуге болады. Ең алдымен матамыздың ұзындығын 1 метр, енін 1 метр етіп, 1/4 бұрышты етіп қиып аламыз. Сосын матамызды екіге бүктеп, 3 бұрыштап, ортасынан қиып алып, 3 бұрышты етіп шығарамыз. Екінші бөлік матаға бізге созылмалы трикотаж матасы керек болады. Ұзындығын 58, енін 18 см етіп қиып аламыз. Ең алдымен трикотаж матамызды екіге бүктеп, бүктелген жерін машинкамен тігіп аламыз. Тігіп алған соң матамызды оң жағына қарай аударамыз. Сосын теріс жақтарын бір-біріне беттестіріп, осылай екіге бүктеп аламыз. Сосын айналдырып машинкамен тігіп шығамыз. Мінекей тігіп алдық. Енді осының тура артқы тігістің үстінен ине жіппен қолмен бүрме тігіп, тартып тігіп аламыз. Келесі кезекте 3 бұрышты матамыздың 3 жағында осылай өте жіңішке етіп бүктеп алып, машинкамен айналдыра тігіп шығамыз. 3 жағында тігу керек, немесе оверлокпен тігіп шықсаңыздар да болады. Енді екі матамызды да екіге бүктеп, дәл ортасын тауып, белгі қоямыз. Енді екі матамызды бір-біріне біріктіреміз. Жаңағы белгі қойған жерімізді бір-біріне келтіріп тігеміз. Артқы жағынан 20 см тігілмей қалу керек. Артқы тігістен бастап, екі жағына қарай 10 см өлшеп, сол жерді тікпей қалдырамыз.
Мінекей достар, біздің орамалымыз дайын болды. Тігілу жолы өте оңай. Осылай тастармен немесе жылтырақтармен қалауыңызша сәндеп қойсаңыздар болады. Достар, менің видеом сіздерге пайдалы болса, лайк басып, комментария жазып, өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар.